елімізде діни сенім еркіндігі бар. Әркім өзінің қалаған дініне сенуіне болады. Сенуіне бұған қайын сол тұрғыдан ешқандай кедергі жоқ. Сондықтан әрбір адам жеке тұлға қалаған дініне сене алады. Қалаған діннің әдебиетін оқи алады. Осы ретте елімізге, мына шетелге барып, оқып келіп, сол жақтың әдебиетін, мәдениетін, дінін алып білетін адамдар да баршылық. Елімізде тұр, мысалға, интернет арқылы солардың діни кітаптарын оқитын жамағаттар да көпшілік. Елімізді рухани тұрғыдан байыту үшін, сонымен қатар, ана рухани құндылықтарымызға ешқандай залал келмеу үшін, біз бұл дінтану сараптамасын жүргізуге міндеттіміз. Мемлекет тарапынан қойылған бұл діни сүзгі деп айтсақ болады. Өйткені келетін ақпараттардың жақсысы бар, жаманы бар, оңы бар, терісі бар. Халықтың, мына біздің ежелден келе жатқан рухани құндылықтарымызға балта шабатын әртүрлі идеялар, идеологиялар болуы мүмкін. Сондықтан мемлекет тарапынан осы дінтану сараптамасы қолға алынған болатын. Қазақстан Республикасының діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңы бар. Сол заңда арнайы бап қарастырылған дінтану сараптамасына деген. Соған негізделген мынау мәдениет және спорт министрінің 30 желтоқсандағы 2014 жылы 162 бұйрығында дінтану сараптамасын жүргізу қағидасы бекітілді. Сол қағида бойынша дінтану сараптамасын жүргізу қамтамасыз етіледі. Яғни дінтану сараптамасы жүргізілетін кезде жеке және заң тұлғаның өтініші керек бізге біріншіден. Одан кейін миссионер ретінде адам тіркелетін болса, жеке тұлға. Сонымен қатар жеке өзі пайдалануға арналған заттарды қоспаған кезде елімізге алып келетін діни әдебиеттер, яғни сатылымға шығатын, таратылатын әртүрлі мақсатта, бұлардың барлығы да дінтану сараптамасына өткізіледі. Яғни дінтану сараптамасына қандай құжаттар керек болады? Былай айтқан кезде діни білім беру бағдарламалары, діни бірлестіктердің жарғылары, діни баспа материалдары, діни әдебиеттер, дінге қатысты оқу бағдарламалары кіреді оның ішіне. Сосын діни бағыттағы әлеуметтік желілер, осылардың барлығы дінтану сараптамасының объектісіне жатады. Яғни осы айтылған объектілердің барлығына дінтану сараптамасы жүргізіледі. Дінтану сараптамасы ұсынылатын құжаттар ең басты мемлекеттік тілде және орыс тілінде құжаттар қабылданады. Шет тілінде құжаттар келіп жататын жағдайлар болады бізде. Бұларға дінтану сараптамасы жүргізілмейді. Жалпы дінтану сараптамасы бізде 22 жұмыс күн ішінде жүргізіледі. Одан кейін оған оң немесе теріс деген қорытынды беріледі. Қазақстан Республикасының территориясында таратуға ұсынамыз. Яғни біз ұсынамыз. Ұсынылады немесе ұсынылмайды деген қорытынды беріледі. Теріс қорытынды алған әдебиеттер бізде арнайы тізім ретінде қарастырылады. 10 қорытынды алған кітаптарымыз бар. Кәдімгідей олардың барлығы біздің ресми сайтта, Ашық үкімет порталының сайттарында шығады. Жариялап отырамыз олардың барлығын. Біз Дін істер комитеті кітаптарға тыйым салмаймыз. Ол біздің құзыреттілігімізге жатпайды. Ал сот шешімімен ғана кітаптарға тыйым салынады. Ол кітаптардың барлығы прокуратураның құқықтық статистика бөліміндегі соған қатысты несі бар өзінің парақшасында жарияланады. Мемлекет бұл салаға шынымен өте жоғары деңгейде қарап жатқандығын байқауға болады. Дін саласына қатысты жаңа ақпарат алғысы келетіндер, үйренгісі келетіндер шынымен бұл мәселеге өте нәзік қараған дұрыс, өте жауапкершілікпен қарағандығы дұрыс та. Егер дін саласына қатысты үйренгісі келетін болса, ақпарат алғысы келетін болса, біз айтамыз олар мешітке барсын дейміз. Яғни мешіттерден үйренсін, имамдардан үйренсін. Өйткені имамдардың барлығы арнайы курстардан өткен, біліктілігі бар. Кәдімгі Нұр-Мүбарак университетін бітірген, сосын шетелдегі біз ұсынған, яғни былайша айтқанда меморандум жасаған университеттерде оқып, білім алып келіп, елімізге қызмет етіп жатқан көптеген имамдар бар. Солардың уағыздарын тыңдасын, солардан кеңес алсын, солардан ақыл сұрасын керек болатын болса, солардан әдебиеттерін алсын, осылайша өзінің білімін шыңдауына болады, діни кітаптарды осылай алуына болады. Кез келген дінді үйренетін кезде, кез келген ақпаратты үйренетін кезде әрбір адам өзінің арнайы ішкі сүзгісінен өткізгені орынды деп санаймыз. Өйткені дін өте нәзік мәселе, өте қиын мәселе деп айтуға да болады. Сондықтан да бұл мәселелердің барлығын жауапкершіліктерін де алдын алу мақсатында арнайы білетін адамдардан сұраған дұрыс.